сіздермен бірге мен, Бимария Омарова, және де Backstage бағдарламасы. Бүгін біз еліміздегі танымал әншілер мен олардың бейне баяндары туралы айтып береміз. Қандай сезімге толы ән? Бұл Динара Алжанның «Армандастар» бейнебаяны. Әнің авторы Қазақстанға танымал Ұлықпан Жолдасовқа арналады. «Армандастар» сөзі Ринат Зайтовтікі. Ол әнді енді Ұлықпан аға өзіне осы ән жатады-ау деп, мен ең бірінші ол кісіге келген кезде, маған ән керек деген кезде, осы «Армандастар» әнін маған сыйлады. И өзіме де жақты ол ән ұнады. Армандастар енді ол более лирика жағын емес, более позитив жағынан да қабылдайды. Ол клипті, ол әнге біз деген клипке көп дайындалған жоқпыз. Динараның екінші бейнебаянын ғалым Асылов түсірді. Ал түсірілім белгілі Қапшағай су қоймасында түсірілді. Армандастар әнін ғалым Асылов түсірді. Біз оны Қапшағайда түсірдік. Ол клипті, бейнебаянды, бірақ ең сәтті жақсы түсірген бейнебаян деп ойлаймын, өйткені ол бейнебаянда мен өзінің қызым түсті, оның класстастары түсті, менің достарым түсті, сондықтан ол клип болып, позитивный клип болып келеді. Қыздарым түскеннен кейін өзімнің қызым түсті ол бейнебаянда, сондықтан ойлаймын, халыққа ұнады деп армандастар. Армандастар бейне ояны түсірілген кезде Динара ешқандай қиын жағдайларға тап болмады. Еткені, бәрі орынды әншінің қалауымен болды. Вообще ол жағынан вообще қиын болған жоқ. Қиын жағы енді кішкентай балдарымыз, балапандарымыз түскеннен кейін енді шаршайды, күн ыстық. Біз жазда түсірдік оны. Шаршап, кішкене енді еркелеп. Бірақ біз сценарияны сол жақта ойластырдық сразу, қалай болады сол жерде. Сонда қызықтау болды. Бір қызық жері, менің қызым жүгіріп бара жатқан кезде аяғынан туфли түсіп қалады, құлап қалады. Соны класстасы барады, сол аяғына кигізеді. Сол моменттерін, например, біз оны ойластырған жоқпыз. Қызық болды да бізге. Соны түсіріп алдық, например. Негізі армандастар бейнебаяны жақсы шықты деп ойлаймын. Динара, неліктен сіз екінші бейнебаяныңызды ғалым Мырзаға түсіруге тапсырдыңыз? Негізі армандастар көбінесе ұнады халыққа деп ойлаймын, потому что өйткені YouTube-та комментарийін оқысаңыздар, көбінесе армандастар әні ұнайды, өйткені ол жақта балапандарымыз түсті, енді кішкентай сәбилер түскеннен кейін ба, сол ғалым Асыловты. Мен негізі ойлайтын, бұл бірінші бейнебаянды ғалымға түсірдім, енді келесі бейнебаянды басқа клипмейкерлерге түсірем деп келісіп та ойдым. Білім, жүрегім жатты, енді ғалым мен маған өте оңай жұмыс жасаған, сондықтан ғалым Асыловты таңдадым. Динара Әлжанның бұл бейнебаянында тіпті жаман комментарийлер болған жоқ. Неге десеңіз, жауабы келесі сюжетте. Армандастар әніне жаман комментарий жазғаны тек ақшасы көп, сол тек комментарий, қалғандары енді позитив жағынан халыққа ұнады ол клип деп ойлаймын сол. Достар, уақытты көп сөзбай, бейнебаянға тезірек көшейік. Қабыл алыңыздар, Динара Әлжанның «Армандастар» атты бейнебаяны. Жар.
Сіздермен бірге болған мен, Бибмария Омарова, және де бэкстейдж бағдарламасы. Қазақстандық әндерді тыңдаңыздар. Қош сау!